Еліміздің премьер-министрі Асқар Мамин «Бірге таза Қазақстан» атты экологиялық акциясын бастады. Семейде бұл шара 27 шілде күні қолға алынбақ. Еліміздің экологиялық жағдайын жақсартуға бағытталған акцияға қатысуға шаһарымыздың белсенділері ғана емес, еңбек ұжымдары мен екінші деңгейлі банктер ниет білдіріп отыр. Бірге таза Қазақстан атты экологиялық акцияның басталатындығы туралы 20 шілде күні мәлім болды. Қоршаған ортаның жағдайын жақсартуға бағытталған экологиялық акция барлық өңірлерде қолдау тапқан. Республикалық сенбілікке дайындық шараларын Семей қаласы алғашқылардың бірі болып бастады. Тазалық шарасы Мирный кентінің аумағында, Ертіс өзенінің бойында және Бейбітшілік аралында өткізілмек. Мұнда қоқыстың барлығы жиналатын болады. Чөлмектер, пластмасса заттар мен өзге қалдықтар. Акцияға қажетті қаптар мен жұмыс құралдарын алып, бәріміз жұмыла қатысуымыз керек. Қоқыс жиналатын орынды белгілейтін боламыз. Бұдан кейін үйілген қалдықтарды қатты қалдықтар полигонында жоямыз. Акцияға жергілікті атқарушы органдар, қоғамдық ұйымдар, депутаттар, жеке меншік кәсіпорындардың ұжымдары, еріктілер мен белсенді жастар қатысады. Ауқымды сенбілік жүргізілетін орын кездейсоқ таңдалмаған. Осыған байланысты экологиялық шара халық көп жиналатын жерлерде қолға алынбақ. Қаланың тазалығы өткен жылдармен салыстырғанда едәуір жақсарған. Сенбіліктерді еңбек ұжымдарының көбі өздігінен жүргізуді дәстүрге айналдырған. Аталмыш тазалық шарасында қалалықтар қолдап отырған көрінеді. Акцияны ұйымдастырған дұрыс болар еді деп ойлаймын. Табиғатымызға да пайдасы тиер еді. Әр азамат өзін өзі үшін жауапты болу керек. Өзгелермен санаспай белсенділік таныту қажет. Шашылып жатқан қоқысты көріп өзіңді аңғайсыз сезінесің. Сондықтан тазалыққа әрқайсымызда жауаптымыз. Айта кетерлігі, бірге таза Қазақстан атты акция бір реттік емес. Бұған қоса оған кез келген адам қатыса алады. Гүлназ Қаукен, Ілияс Сәбитұлы, Семей телеарнасы.